Атырауда ақыл есінде ақау бар балаларды тәрбиешілері ұрып соққан. Мұндай фактыны облыс прокурорлары анықтапты. Қызметкерлері ішкі бейне бақылау камераларынан да сескенбеген дейді олар. Ал орталық басшылары тәрбиелік мақсатта күш қолдану деректері болатынын жасырмады. Өйткені кемтар балаларға қызмет көрсететін орталықтың жұмысы оңай емес дейді. Бұл орталықта 3-18 жас аралығындағы ақыл есінде ақауы бар 100-ге жуық бала бар. Көптеген ата-аналар мүгедек ұл-қызын өздерінің әлі келмеген соң осында орналастырған. Облыстық прокуратура мәліметінше мұндағы балаларға тіпті мәжбірлеп жұмыстар жасатыпты. Ал мектеп директоры бұған келіспейміз дейді. Өткен ақыл есі кемтар балалар қызметкердің барлық жұмысына араласып жүретінін айтады. Қол жұмсау фактілерін мына біз бейне бақылаудан өзіміз көрдік. Енді оны біз әрине құптамаймыз, айыптаймыз. Қылмысқа итермелейтіндей злой умысел дейді ғой, ондай өз тарапымыздан болған жоқ. Оны енді біз баланы сабаймын деген неміз болған жоқ. Енді ол жұмыс барысында сондай қол жұмсап қойған фактілерін растап отыр. Бірақ енді оны ар жағында именно балаға зақым келтірейін деп, балаға дене жарақатын салайын, баланы жазалайын деген бағытта ұрған жоқ бізде көтерілген. Орталық басшылығының айтуынша, психоневрологиялық патологиясы бар кемтар балалардың бабын тауып, бағып қағу оңай жұмыс емес. Оған қоса тәрбиеленушілермен жұмыс жасайтын логопед, дефектолог мамандар да тапшы екен. Ал облыс прокурорлары бұл мекемедегі қызметкерлердің мұндай әрекеттерін өткен жылдың 90 айы мен қаңтар айы арасындағы бейнежазбалардан байқапты. Бұл ұзақ уақыт бойы жалғасып келгенге ұқсайды дейді құзырлы орган. Бұл фактілер бойынша тергеу жұмыстары қылмыстық кодекстің 140 бабының 2 бөлігіне сәйкес полиция органдарымен жүргізілуде. Балаларға қатысты қатыгездік таныту арқылы күш көрсеткен интернат тәрбиешілері өз қызметтерінен уақытша шеттетілді. Қылмыстық іс облыс прокурорының жеке бақылауында. Аталмыш жағдайға қатысты орталықтың 5 қызметкері жауапқа тартылып отыр. Енді олар сот алдында жауап береді. Жанат Молдашева, Ғани Зағындықов, Информбюро, Атырау облысы.